Шахардың ішкі сыртқы көркін сақтау қажет. Қала келбетін бұзатын жарнама тақталары көп. Заңсыз салынып салық төленбей тұрған маңдайшалардан бөлек әріп қателері кететін билбордтар тағы бар. Осы олқылықтардың орнын толтыру үшін жауаптылар өңірдегі жарнама агенттіктерімен дөңгелек үстел өткізді. Толығырақ тілші сабақтайды. Өңірде 70-ке жуық жарнама агенттігі жұмыс істейді. Олар қала сәулетіне сән беретін ғимараттарға анықтамалық тақтайшалар мен ақпараттық плакаттар дайындайды. Тапсырыс қабылдайтын компаниялардың саны көп болғанымен тұтынушыға сапалы дүние дайындап беретіндер аз. Осы бағытта жауаптылар жарнама агенттіктеріне түсіндірме жұмыстарын жүргізді. Қалада көбінесе мысалы қазақша көп жазылмайды. Сосын заңсыз қондырылған жарнамалар көбінесе. Заңсыз қондырылған рұқсаты жоқ. Сосын көп сынған, бүлінген сондай жарнамалар соңғы кездері көбейіп кетті. Соң алдын алу жұмыс түсініктеме жұмыстарын жүргізу жөнінде осындай қаланың ішінде осындай жиналысты өткізетін шара жүргізіп отыр қазір кезде. Көпке топырақ шашуға болмайды. Кейбір жарнама агенттіктерінің өкілдері біз тапсырыс беруші кәсіпкерлерге бүлінген тақталар мен плакаттарды жаңартсын деп ескертеміз, бірақ құлақ асатындары аз дейді. Ал жауаптылардың айтуынша, олар Қазақстан Республикасы президентінің шағын және микро кәсіпкерлікті тексеруге тыйым салған мораторийіне байланысты қадағалау жүргізе алмайды. Көптеген бос органдардан, мемлекеттік органдардан хаттар келіп отыр арнайы. Біргіп шаралар ұйымдастыру туралы, заңбұзушылықтарды кәсіпкерлерге түсіндіру туралы, потому что ертеңгі күні алдағы уақытта уже 8 айдың ішінде мораторий бітсе, созылмай қалатын болса, онда біздер тексеріс кезде заңбұзушылықтарға қатысты біздер айыппұлдар саламыз деп осындай бізде қазір шаралар ұйымдастырылып жатыр. Жиында жарнама агенттіктері өкілдеріне қала аумағында орналасқан көрнекі ақпараттардың Қазақстан Республикасы тіл және жарнама туралы заңдарына сәйкес болуын қадағалау тапсырды. Және жауаптар алдағы уақытта шаһар келбетіне көрік берушілерді бірігіп жұмыс істеуге шақырды. Ахан Иғлам, Равиль Ашығали, Тілек Қабылғұмаров, жаңалық қызметі.